Мемлекет басшысы Астана халықаралық форумына арнайы келген мейман халықаралық валюта қорының басқарушы директорымен кездесті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Кристалина Георгиеваға қормен 30 жыл бойы жалғасып келе жатқан табысты ынтымақтастыққа көңілі толатынын жеткізді. Өз кезегінде мейман форумға шақырту алған үшін алғыс айтты. Кездесу барысында президентке халықаралық валюта қорының Қазақстанға қатысты жоспарлары жөнінде мәлімет берілді. Жалғызырақ мемлекет басшысы Алматы қаласында әлеуметтік даму жөніндегі өңірлік орталық ашу туралы қордың бастамасын қолдайтынын атап өтіп, оның Қазақстан мен Орталық Азиядағы қаржы жүйесінің тұрақтылығына зор үлес қосатынына сенім білдірді.